инста блогерлер хиджапты сәнге айналдырған ба тарихшы мамандар пікір білдірді әлеуметтік желіде хиджап киюге қатысты сын немесе пікірлер әлі де айтылып жатыр оған себеп кейін кезде шоу бизнес өкілдері блогерлер мен инфленсерлердің хиджаб бастауы болған бірі олардың әрекеттері дұрыс екен жазса енді бірі бұны тек хайп үшін жасалып жатқан жарыса шоқан уәлиханов атындағы тарих институтының жетекші ғылыми қызметкері салтанат асанованың айтуынша хиджаб сөзінің өзі қазақ тіліндегі сөз емес және қазақтың дәстүрлі мәдениетімен байланысты емес хиджаб араб халқының дәстүрлі киімімен байланысты араб сөзі артынша ол діни мағынаға ие болған бұл исламның дамуымен бізге де келген шетелдік сөз және біздің тарихқа ешқандай қатысы жоқ бірақ әйелдердің оранып жүруі немесе жалпы жабу дәстүрі ғасырлар бойы жалғас келеді ол мұсылман мәдениетін ойлап тапқан емес әйелдер дәстүр бойынша бұған дейін де орамал таққан ежелгі грекия рим немесе үндістанның ежелгі мәдениетіне көз салсақ әйелдер өнемі басына орамал тағып жүрген дейді тарихшы сұрақ ата бабамыз хиджаб киген бе егер мәдениетімізге көз салсақ әйелдер оранған бірақ ол хиджаб деп аталмаған біздің аналарымыз орамал кемешек, және басқа да басқа заттарды киген біздің аналарымыздың гардеробында араба елдерінің гардеробына қарағанда киім кешек көп болған ол климаттық жағдайға байланысты сонымен қатар ата бабамыз ашық түсті матадан жасалған киімдерді қызыл хамзол жасыл шапан секілді киімдер деген. бас киім тек әлеуметтік жағдайды көрсетіп қана қоймай аксессуар ретінде де қолданылған мойынды жауып тұратын кимешек әйелдер бала емзетін кезде омырауын жауып тұруда көмекші болған дейді ел ордалық діндерді зерттеу орталығының теологы марат смағұлов оның сөзінше араб елдерінде климатқа байланысты гардеробта киімнің түрі көп болмаған көбіне ол ақ немесе қара түсі кемдер екен мен 10 жыл мысырда оқығанмын сол тәжірибемнің арқасында арабай елдерін неліктен қара еніп, көзіне дейін жауып алатын түсінемін каир адам көп қала автобустардың іші адамға толы яғни ене шаншыр жер болмайды мысырда өмір сүру деңгейі төменірек болғандықтан мінез құлық мәдениеті де басқаша сауатсыз ер адамдар көп олар автобуста елдерге жақындап қырындап тиісуі мүмкін яғни бұл қазақстанда жат нәрсе ал мысырлықтар өзін солай ұстауы мүмкін сондықтан жергілікті елдер өзінің қауіпсіздігі үшін оранып алады сол кезде қазақстандық студенттер жиналып таксимен баруға тұрсатын дейді маман тарихшы салтанат асанова бас немесе денені жауып жүру әрдайым барлық халықта барлық ұлтта дініне қарамастан болғанын айтады орану бұл ең алдымен әйелдің әлеуметтік мәртебесін көрсететін әлеуметтік мәдени маркер екіншіден оның медициналық және гигиеналық мақсаты да бар мата ұзақ уақыт бойы қымбат тауардың бірі болғандықтан оны сатып алуға кез келгеннің қауқары жетпейтін барлық әйелге оранып жүретін киім қолжетімді болды одан бөлек әйел адамның үстінде мата көп болған сайын ол оның жағдайы қандай екенін көрсететін шығыс славян халықтары да оранатын мысалы европада қалпақ қолданылатын ұлыбританиядағы ақсүйектер мен ғибадатханаға баратын қарапайма елдердің киімін салыстырсаңыз олардың киімдеріндегі айырмашылық тек стильдер мен пішінде ғана болғанын байқайсыз ал қалғаның бәрі бірдей бас киім қалпақ шаш барлығы жиналып жабық қолғап міндетті түрде ұзын жең олар да мұсылмандар сияқты жабық киінуге тырысатын дейді сарапшы оның сөзінше көшпенділер ешқашан бас киімсіз жүрген емес желден күн сәулесінен қорғану үшін адамдар маусымға сәйкес әртүрлі шапан киген Сонда ақ әйелдің бас киімі мен оның әлеуметтік мәртебесін әрқашан ажыратуға болады бас киім әйелдің тұрмыста екенін білдіреді себебі қазақтарда келіншек ұғымы бар қыз бала тұрмысқа шықпайынша бала болып саналатын және басында қандай да бір бас киім киюге тыйым салынатын дейді маман хиджаб не себепті қазақ қоғамында негатив тудырады теолог марат смағұлов ең алдымен терминологияны дұрыс түсініп алу керегін оның ішінде қазақстандықтар жиі айтатын араб тіліндегі сөздерді анықтап алу керектігін айтады отыз жыл ішінде елімізге түрлі ислам ағымы келді оның ішінде деструктивті ағымдар да бар араб тіліндегі сөздерді жиі қолдана бастадық ақ кемешек орамал деп айтудың орнына хиджаб деп бастадық негатив тудырып алдық хиджаб сөзінің өзі адамдарға қорқыныш тесіледі. қап қара киініп араб халқының киімін кию сәнге айналды тарихи тұрғыда бізге қатысы болмағандықтан адамдар оны қабылдағысы да келмейді дейді маман сарапшы бұл мәселеге қатысты тарихшыларға жүгініп заттарды дәстүрлі қазақ сөздерімен атау және араб терминологиясынан арылуға шақырды ұлттық колорит енгізуіміз керек гардеробымызда түрлі түсті көп қазақша көйлек пен жасыл камзол киген қызымыз қандай әдемі көрінеді бізге таң қойған хиджабтың түрін алып тастасақ негативтен арыла аламыз себебі елімізге араб халқының киімі көптеп келе бастады бірақ біздің дизайнерлер әйелдерге басқа түрін ұсынса әйелдер сол киімді сатып алып жағдай өзгеруі мүмкін дейді теолог құрметті достар сіздер не дейсіздер пікірлеріңізді тағатсана күтемін достар біздің каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін